Орталықтың кітап экспозициясы екі бөлімнен тұрады. Бірінде Абайдың балалық шағы, өмірі туралы әдебиеттер шығармалары, қара сөздері қойылған. Екінші бөлігінде атақты абайтанушылардың ақын туралы кітаптары, очерктер мен мақалалары, зерттеулері жинақталған. Абай орталығы ашылуы, әрине, біздің ауданымыз үшін өте елеулі оқиғалардың бірі. Абай орталығында 100-ден астам жаңа туындылар бар. Абай әдеби орталығының негізгі мақсаты Хакім Абайдың рухани мұрасын кеңінен насихаттау және оны жас ұрпақ тәрбиесіне жүйелі енгізу болып табылады. Аудандық кітапханаға осыдан 30 жыл бұрын ұлы Абайдың есімі берілген. Қазіргі уақытта кітапхана қорында 61 мыңнан астам рухани азық бар. Кітапханадағы Абай әдеби орталығы бүгінде өз оқырмандарында тапқан. Абайды дәріптеу арқылы біз елімізді, қазақтығымызды танытамыз. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев өзі айтқандайын, біз Абайды құрметтесек, Абайды дәріптесек, жалпы әлем бізді танитын болады деп айтқан еді. Міне, сондықтан біз Абай тереңіне үңілгеніміз жөн деп ойлаймын. Міне, Абай нәрімен сусындау үшін осындай орталықтар әлі де ашыла берсе, мүмкін әлі кеңейетін болса, бұл құбалқып болар еді. Айта кетейік, бұл Ақмола облысы бойынша ұлы ақынның мерейтойы аясында ашылған үшінші әдеби орталық. Тілек Қайыржан, Нұргүл Әлішева, Абай Төлеген, Көкше, ақпарат.